Тұрғындардың реновацияға қатысты сұрақтары көп, бұл жайында мамандардың халыққа түсіндіру жұмыстары кезінде белгілі болды. Реновация бағдарламасы аясында шаһарда 107 ескі тұрғын үй анықталған. Бүгін Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының өкілдері мен тұрғын үй басқармасының маманы халықпен кездесу өткізіп, базынасын тыңдады. Айтуларынша, тұрғызылатын жаңа үйлер 9 қабаттан кем болмайды. Осы мәселе төңірегінде дау әлі де көп. Ал мамандар біздің күткенімізде осы еді дейді. Тұрғындар тарапынан түсінбеушіліктер көп. Бірі, мен басқа мемлекетке көшетін едім, ескі үйімді қалай сатам, жаңа пәтер керек емес деп жатса, енді бірі тарихи мекенді күтіп ұстаудың орнына неге бұзасыңдар дейді. Біразының көкейінде жаңа үйлердің сапасына қатысты сұрақтар тұрғаны жасырын емес. Айтуларынша, қазіргі ғимараттардан өздерінің 1960 жылғы үйлері берік екен. Инвесторлар болса, тұрғындар тарапынан қойылған сұрақтарға жауап беріп бақты. Өз құрылыстарының сапасына сын болмағанын айтып, кепілдікте беретінін хабарлады. Азаматтар жылы орнынан кеткісі келмейді. Сондықтан кәсіпкерлер қазір сүрілген үйдің орнына жаңа тұрғын үй кешенін салу мәселесін қарастырып жатыр. Старые дома, которые вышли из эксплуатации, они все, к сожалению, упали, погибло очень много людей. Түркияның өзі мысалы болып отыр. Ескі үйлер зілзаладан қирап көптеген адам қаза тапты. Ал біздің тұрғызып жатқан үйлер Қазақстан Республикасының заңнамалық нормаларына толық сәйкес келеді. Каркасты монолитті темір бетоннан қасбеті жасалған. 9 балдық сілкінісіне де шыдас береді. Сіздерге пәтер ламинатты еденмен, сантехникалық приборлармен бәрі дайын күйде табысталады. Шымкентте бәрі газға үйреніп қалғандықтан ғимараттар тым биік болмайды. 9 қабаттан аспайтын архитектуралық келбеті әсем күйде салынады. Үйлер сүрілгенше тұрғындар паналау үшін инвесторларда әкімдікте тұрғын үй қорлар тарапынан да көмек беріледі. Олар далада қалмайды. Тұрғын үй кешендерінің құрылыс мерзімі сараптамадан соң белгілі болады екен. Алдын ала болжам бойынша 1-1,5 жыл көлемінде. Бағдарлама ең біріншіден тұрғындар үшін тиімді. Кондоминиум нысандарына азаматтардың өздері жауапты екен. Реновация оларға өз өмір сүру жағдайын жақсартуға немесе қаржылық ахуалын реттеуге мүмкіндік береді. Жаңа пәтерге көшсе де рұқсат, сатып, қаражатын алса да болады. Ең басты мәселе ол тұрғындар жағынан кішкене түсінбеушілік. Ол негізі сол бағдарлама оларға өте ыңғайлы. Олар жаңа пәтер ала алады, сол өздерінің апатты үйлерінен көше алады. Сондықтан біздің ең басты мақсатымыз бүгінгі ол түсіндірме жұмысы жүргізу. 2019-20 жылдары техникалық тексеріс кезінде осы 100-ден аса үйдің әрі қарай жөндеуге жатпайтын анықталған. Әзірге ол жерге тұруға болады, бірақ ерте ме кеш пе ғимараттар сүрілуі керек. Апатты жағдайдан да асып кеткен үйлер бар. Ол жерді мекендейтін азаматтарға түсіндіріп, көшуге көндіру үшін жауаптылар барынша тырысатынын айтып отыр. Тұрғындардың жартысынан көбі келісімін берген. Реновация бағдарламасын жүзеге асыру үшін тұрғындардың 100% қолдауы қажет. Лаура Сарман, Асылбек Мансұрхан, Айбек Бекбау, жаңалықтар.